62 жыл тойланбаған Наурыз қазаққа қайта келді. Бүгін Наурызды сән салтанатпен тойлаймыз, бірақ бір сәтке елестетіп көрші, бұл мейрам 62 жыл бойы Қазақстанда тойланбады. 1926 жылы Кеңес үкіметі діни ескі дәстүр деп танылған Наурыз мерекесін ресми күнтізбеден алып тастады. Халық санасында ол тек ауыл арасындағы естеліктерде, үлкендердің әңгімесінде ғана сақталып қалды. Алайда 1988 жылы жарты ғасырдан кейін Наурыз мейрамы қайта тірілді. Бұл оңай шешім болған жоқ. Белгілі мәдениет қайраткері Елеусіз Жампейісұлы, этнограф Тоқтасын Өмірзақов және ақын Мұхтар Шахановтың батыл әрекеттері мерекені қайта жаңғыртуға себеп болды. Өзбекәлі Жәнібековтің арқасында партиялық деңгейде рұқсат алынды. Бірақ бір қызығы, 1988 жылы алғашқы наурызда емес, сәуір айының соңында өтті. Алматы облысы Ұзынағаш ауылында үлкен театрландырылған қойылым ұйымдастырылды. Көшеде алдар көсемен қарашаш, мыстан кемпір, тасша бала жүріп, 36 ұлттың өкілдері ұлттық киіммен би биледі.